ұлытау ғобылсында да қызылша ауруы дендеп тұр жыл басынан 42 адамнан дерттің бергілері анықталған оның 25 і зертханада расталды қазір төрт тұрғын стационарда ем қабылдап жатыр науқастардың басым бөлігі 14 жасқа дейінгі баллар көпшілігі бұрын екпе алмаған Үндеттің өршуіне байланысты елімізде алтыншы қарашадан халықты қосымша иммундау басталады вакцина қоры да жеткілікті